Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Гомик. Достар, бүгінгі видеода сіздер өте қызықты, сочный, мощный, ойбой, өте мықты видео көрейін деп жатсыздар. Бұл өте сочный, мощный, қызықты болды деп ойлаймын, достар. Вот, и және де видеоның басталмастан бұрын сіздер дәл қазір астына түсіп, подписаться деген мәзірді басып кетейік, достар. Ал біз видеоға кеттік. О, о, достар, сағат 9 болып қалыпты, достар. Мен тұрдым ұйқымнан бүгін, походу, ерте тұрдым, сағат 9 болды. Өйткені, достар, бүгін менде өте маңызды күн, достар, өте маңызды. Бүгін мен өзіме жаңа скутер алатын боламын, достар, скутер. Яғни менде ақшам бар, достар, как көрсетіп жіберейін сіздерге. Менің, вот, қараңыздар, 2 стак алмазым бар. Яғни осы 2 стак алмазға мен өзіме бір әдемі скутер алатын боламын. Скутер, достар, өте әдемі скутер. И мен, мінекей, үйім мынау менің, көріп тұрғаныңыздай. Міне, вот менің үйім, ана жақта менің досым тұрады. Бірақ қазір досым екеуміз алатын боламыз. Бұл видео өте қызықты, сочный, мощный болды деген ойдамын, достар. И яғни, достар, ұйқымнан тұрғаннан кейін резко барып душқа шомылып алайын, достар. Вот, и душ, мына жақта душ тұр, мінекей, тез тез шомылып алайын. Ой, рахатын, ой. О, кайф, достар, вот, мінекей, рахаттанып қалдым. И мына судың ішіне басымен сүңгіп кетсем де болатын сияқты. И бұл жақта қазір көріп жіберейін. Е, жоқ, сүңги алмайды екен, достар, вот. И кеттік, бұл жаққа барғым келмейді, достар. И біз жабамыз есікті. Қарным аш секілді, барып. И мына жақтан аламыз да анау. Нені, осыны аламыз и барып бұны тез тез ұстамыз, бұны жарты етеміз, яғни өте әдемі тамақ істейік таңғы асқа. И барамыз, мына жақта менің кухням, яғни тамақ істейтін жерім. И вот мына жаққа тастаймыз. И, достар, бірдеңе жарить етіліп жатқан кезде біз барып тез тез алмаздарымызды алып бара берейік, достар. И вот мен өзімнің көрсетіп жіберейін, достар. Мінекей, былай шығамыз. Бұл жақта менің гаражым, яғни, вот, мінекей, гаражым, достар. Мына жақта менің скутерім тұратын болады, вот, мына жақтарда тұратын болады. Өте әдемі болып тұрады деген ойдамын. Яғни қазір қандай түс алатынын қазір барғаннан кейін көретін боламыз, достар. И вот мына жаққа кіреміз, 2 стак алмазымызды аламыз, яғни мынау нанға ала саламыз, қайтадан нан алатын секілдімін. И вот, и мына жақтарда тамағым менің, вот, арғы бетте ешне маңыздысы жоқ бұл жақта. И вот, и вот алмазымызды аламыз и барып кухняға барып тамақты көріп, бір тамақ жеп қайтамыз, достар. Вот, и тамақты аламыз. Вот, нормально пісіп қалыпты уже. И вот жеп аламыз. Тоқтаңыздар, и мына жақта жеп алайық. Өзім жейтін орным бар. Отырамыз потихаря, ешкім жоқ, достар, үйде. И вот жейміз, достар. О, достар, вот, қарным тойып қалды, достар. Вот, міне, өте қатты қарным тойып кеткен сияқты секілді, достар. Вот, и ары қарай мына жаққа мыналарды ала салайық, сақтыққа қорлық жоқ, достар. И мыналарды ала саламыз. Вот, достар, и мынаны тастай салайын. Е, жоқ, достар, бұларды ұста салайын. Тамағым мына жақта тұра берсін. Тамағым тастап кете салайын. И жоқ, тастап кете салайын мына жаққа. Жоқ, мына жаққа қойып кете салайын. Кейін барып кешке таман жейтін боламын бұны. И вот мына қойып кете саламыз. И біз кеттік, достар, жолға шығайық, достар. Ал бісміллә деп шығамыз жолға. И мен ана жақта Аян деген досым тұрады, осы жерде көршім, яғни қазір үйіне баратын боламын. Қазір, походу, ол үйінің алдында күтіп тұрады мені. Вот, қазір үйіне барамыз. А вот мына жақта қасымда тұратын жап, мына менің үйім, яғни мынау соның үйі. Вот, бұл да өте бай тұрады мен секілді, бірақ мен қатты бай емеспіз екеуміз де. Вот, міне, терезесінде тұр, мінекей, Аян деген бала. И вот тез шықсай, Аян. Бол, давай, давай. Қазір киініп жатыр, походу, ол да өзіне, яғни өте әдемі скутер ма, бір бәле алам деген еді. Оны да ол екеуміз жаз бойы жұмыс істегенбіз, достар. Вот, менің досым. Қалайсың, досым? Жақсы дейді. Кеттік, ал біз скутер алуға барамыз. И вот мына жақта досым келе жатыр, мінекей. И біз кеттік. Ал сағат уже 11 болып қалыпты, достар, уже үлгеру керек тез алып. И, достар, біздің көшеміз осындай өте әдемі, достар. Мына жақта қараңыздар, бұл, яғни, өте әдемі қаланың. Досым кетіп бара жатыр, вот, періп бара жатыр жүгіріп. И, достар, бұл машина алатын жер өте алыста, бір қатты алыс емес, анау көрініп тұр. Вот, и сол жақтан алатын боламыз, достар. Вот, мына ортамен кетіп бара жатыр, трассамен емес. Біз де соның артынан бара берейік. И вот, достар, қараңыздар, мына жақта өте әдемі кішкене қойлар. Вот, вот, қараңыздар, е бой, достар, осындай қойларды өте сүйкімді, қараңыздаршы, достар. Вот, е вот, достар. И, достар, вот, ана жақта көріп тұрғаныңыздай, уже машиналар көріне бастады, достар. Вот, и мына жақта біздің мектеп, и арғы бетте кинотеатр, достар. И болды, достар, қазір көреміз машиналар. Өте қызықты болады деген ойдамын видео. Көрейік, достар, вот. Опа, достар, мінекей, қараңыздар, жаңбыр жауып кетті, достар. Погоданы дұрыстап жіберейін тез тез. Погода ясно қойып жіберейін. И вот, достар, мінекей, қараңыздар. О, достар, скутер, и мына жақта квадроциклдар, яғни квадроциклдар мына жақта. Вот, и мына жақта скутерлердің қатары, достар. Вот, қараңыздар, өте әдемі баллондарын көруге болады. И вот, и мына жақта саудагер, яғни торговаться етеміз мынамен. Бұл да. И сыртын көрейік, сыртында не бар екенін. Походу, сыртында, вот, достар, сыртында машина бар екен. Вот, қараңыздар, не деген машина, төбесі ашық мынауының. И екінші түрі бар екен, мына жақта төбесі жабық, бірақ, иә, төбесі жабық просто. И үшінші түрі, мынаны қараңыздар, қап қара, өте әдемі, қараңыздар. И мына жақта багажнигі бар екен, яғни адам отыра алатын сияқты. И бірақ мына жақта көрейік ішіне кіріп. Вот, достар, ішіне кіреміз, и арттан досым отыр, мінекей, багажникте. И осы жермен кете бересіздер, достар, айдап. Бірақ бұған менің алмазым жетпейді, бұған менің досымнан алмазы жету керек, достар. И мен алмазым только екі ақ стак алмаз, яғни мен бұған только скутер ала алам. Вот, скутерді қараңыздар, достар, өте әдемі. Вот, өте әдемі, қараңыздар. Ал досым көріп жатыр ана жақта өзі. И мына жақта квадроцикл үш стак алмаз тұрады, бірақ бұған жетпейді ақшам. Мен, вот, таңдап алайын қазір қандай скутер. Вот, отырғаннан көріп жатырмын, қараңыздар, былай көрінеді сырт көзден. Қараңыздар, жүріп жатыр даже. Вот, достар, и біз қазір аламыз, достар. Мен өзіме мынауын алғым келіп жатыр, розовыйды. Розовый өте әдемі, симпатичный көрінеді. И, достар, розовыйға отырамыз. И вот, қараңыздар, өте әдемі көрінеді. И мынау көкті алам дейді. И, достар, біз саудаласып кетейік қазір, өзім ақшамды төлеп кетейін мынаған. И қараңыз, мынау қанша тұрады, мына розовый? А, екі стак алмаз тұрады екен. И алып кете берейік па? Иә, алып кете беріңдер дейді уже ақшасын төлеп. Ой, кешір. О, мынау қашып кетті, ойбой. Бірақ сонда да береміз. Е, жоқ, оған бермесек те, мына қасындағы адамына беріп бере саламыз. И вот, қазір мына береміз, короче. Вот, досым абрикай, анау досым келгенде өзі ақшасын білетін шығар. И болды, достар, мінекей, отырайық. О бой, достар, вот, жай асықпай. Жоқ, мен басқа түсіне отырып кетіппін, кешіріңіздер. Өзімнің неме отырайын. И тоқта, тоқта, шығып кетсей сен. Көкті алам деп едің ғой сен, ақты алыпты анау. И вот, мына жақта шығамыз. Вот, достар, қазір сыртқа қарап көрсететін боламын. Вот, мына жаққа қойып қояйын. И вот, достар, вуаля, қараңыздар, қандай машина мынау. Бұл менікіне отырып алды. Түс, кәнекей, досым. И вот, қараңыздар, өте әдемі тұр. Мінекей, қараңыздар, достар. Вот, ойбой, міне, не деген машина, міне, қараңыздар, роп розовый ебать, достар. Ей, достар, и қазір біз үйге қайтамын дегенше, мына жақтан тамақ алып алайық. Мамам маған картошка ал деп еді, яғни бірге 2 килограмм картошка алып аламыз. И, достар, и мына жақта, а, и, е, жоқ, бұл жақта сәбіз алыппын ғой жаңа, кешіріңіздер. Ал енді картошка аламыз. Вот, вот, картошка алдық. Мына өзіне бір бәлелер алып жатыр. И өзіммен жаман стейк жегім келіп жүр. Стейк керек емес. И вот, печенье ал, печенье алу керек, ал деп еді мамам. Печенье алып алайын. И вот, тағы не алсам болады? Бұл жақта нан алайын, айтпақшы, нан. Вот, нан алып аламыз. Бұл жақта кирка, вот, кирка алып алайын мен. Кирка өте қатты керек болып жүреді, достар. И мына жақта екінші этажы бар екен. Мына жақта не бар екен, көрейік, достар. Бұл жақтары нелер бар екен? Вот, о, достар, алмазный қылыштар, не деген заттар бар екен мына екінші этажында. И ұрмасай, досым. И вот, қараңыздар, вот, мына жақта джип, мына ары бері техникалық заттар. И как көреміз, атқа отырғызатын заттар. И мына жақта лопата, әртүрлі нәрсе бар. И мен, яғни, өзіме мынандай зачарованный алмаз алам. Вот, и алдым. И мынандай ала салам, садақ, достар. Вот, и екі несін, садақ алдық. И болды, достар, қазір досым екеуінің ақшасын ал төлеймін. Досым, алдың ба? Иә, уже алып жатыр мынау. И мен өзімнің ақшаларымнан төлеп кететін боламын, достар. И вот, біз кеттік астына, үйге қайту керек. Уже машинам, скутеріміз тұрып тұрған секілді. И, достар, мен өзіме темір алғым келіп жүреді, соны ала салайын. Вот, е, жоқ, бұл телефон екен, достар. Яғни бұлар қымбат тұрады. Қараңыздар, достар, телефон екен бұлар. Қараңыздар, телефон деп тұрмын, қараңыздар, міне, Galaxy 7, iPhone 7. Мына қараңыз, iPhone 6 деп тұр. Бұлар телефондар, достар, яғни айтқан телефон. Бірақ мен бұларды алмаймын. И, достар, біз дала қараңғы болып кетті, достар. Вот, ойбой, жаңа ғана күн басталып жатыр еді. Мына жақта кассир жоқ екен. Кассир болмаса да, мен тастап кете салайын ақшамды. Вот, мінекей, тастап кеттім. Кән, ана ішінде тұрған шығар. Вот, тастап кеттім. Ей, жоқ, тоқтаңыздар, мына жақта сундук тұр ғой. Ойбой, достар, мына сундук, біреудің сундугын ақтармай ақ қояйық біз. И вот, достар, алдық и кеттік. Мына досым мына жақта жүр. И кеттік, жүр, кеттік, досым. И біз үйге қайттық, достар. Вот, мынаны отырайық и мына жақта багажнигіне салып қоямыз, а то ауыр екен көтеріп жүрген. Вот, салып қоямыз мыналарды багажнигіне. Вот, тоқтаңыздар, достар, мен тағы бір стак алмаз жүр екен. Достар, мен онда мына жақтан алып кеттім, міне. И, достар, мына жақтан алып кетіп қалыппын. Мен лучше бүйтіп бере салайын қайтадан. И, достар, вот, енді кеттік, достар. Енді адал жолмен машинаны, официально машина айттым ғой, скутерді официально алдық деген ойдамын, достар. И отырамыз, достар. Вот, достар, скутер, қараңыздар, ебой. А досым мен кетіп қалыпты уже үйіне, походу, мамасы шақырып жатыр ау. И біз кеттік, дос, жолға шықтық, достар. Вот, о, достар, басқаның қарасаңдаршы мынаны. Ойбой, бұрыламыз мына жақтан, кеттік. Ал, достар, вот, о, міне, қараңыздар, өте әдемі жүреді, қараңыздаршы. Вот, вот, ем, кетіп бара жатырмыз. Скутеріміз өте әдемі екен. Мына жақтан бұрыламыз. Досым айдап жүр мына жақта. Қалай, досым, өте әдемі ма? Өте әдемі дейді. Біз кеттік. Ал біз мына мен көк көмек, мына менің үйім. Походу, бүгін көп жүріп қойған сияқты, мамам ұрсуы мүмкін. И мына жақта менің гаражым. Вот, вот, и гаражыма қойып қояйын. Вот, потихаря қоямын. Досым өз үйіне кеткен секілді. И вот, былай қойып қоямыз өте әдемілеп. И вот, достар, қараңыздар, өте әдемі, достар. Вот, ебой, достар, қараңыздаршы, не деген соска мынау. Во, достар, қараңыздар, дерзкий екен, достар. И вот, достар, біз продуктымызды алып кетейік өзіміздің, яғни вот, мынаны басамыз, продуктілерді аламыз и жай кіреміз, достар. Үйде мамам бар ау, походу, мамам жүрген секілді. Кіреміз, достар. Дала қараңғы болып кетіпті. И мына жақта менің мамам комнатасы. Вот, мына жақта мамам комнатасы. Потихаря қасынан өтейін. О, достар, мына жақтан жарқанат жүр. Ойбой, достар, жарқанатты шылқып өлтіре саламыз. И қазір, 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 қазір. Вот, ана жақта досым жазып жіберді: «Қайырлы түн, ертең кездесеміз», — деп, ары бері деп. И, достар, мына жақта өртеніп жатыр. Ойбой, достар, ойбой. И мына жарқанатты соңынша өлтірмедім. Өл, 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 өл. Қазір өлтіре салайын да жарқанатты. Ей, жоқ, бұған бәрібір негізі, маған мамам ұрыспаса болды ертең. И мына жақта мен продуктіге салып кете салайын, яғни біздің холодильник. И мамам ренжімесін деп, мына жаққа продуктілерін салып кете салайын, достар. Вот, и мына жақта мен, міне, салып кете саламыз былай, былай. Кән, о, достар, жерге салынып жатыр енді. Яғни оны қойып кете салайық, бет бет лақтырып кете салайын. Вуаля, достар, мінекей, лақтырып кеттім. Вот, кейін барып, и біз кеттік, ұйықтайық барып, мамам көріп қоймасын мені үйге кеш келгенімді. Бірақ бірінші, вот, досым ұйықтап жатыр, маған да ұйықтау керек тез тез. И бүйтіп шомыламыз, тез тез шомыламыз. Бүгінгі скутерімді бір көрсетіп жіберейін сіздерге, өте әдемі болып тұр, қазір көрсетіп жіберемін. Вот, достар, тұр, тыныш тұрған секілді. Вот, вот, достар, вуаля, қараңыздар. Ебой, достар, мінекей, өте әдемі, қараңыздаршы. О, достар, и болды, достар, біз барамыз, есікті асықпай жабамыз. И, достар, бүйтіп кіреміз да, бүйтіп кіріп, бүйтіп кіріп, бөлмеге кіреміз да, болды, достар. И мына жақта досым ертең сабаққа баратын кезде супермаркет не су скутермен барайық дейді, достар. Скутермен барайық дейді, иә, досым, скутермен баратын боламыз. И болды, достар, мына жаққа ақшаларымызды қоямыз былай, былай. И, достар, спать боламыз. Давайте, короче.